Алатаудың алма бағы аяусыз оталып жатыр. Алматы іргесіндегі Нұрлытау елді мекенінің тұрғындары арнамызға хабарласып, араша сұрады. Айтуларынша, пісіп тұрған алмаларды техника жайпап, ағаштарын тамырмен қопарып жатыр. Тақырыпты алма баққа барып қайтқан тілшіміз жалғастырсын. Тұрғындар алқызыл алмалардың техниканың табанына жаншылып жатқанына наразы. Ағаш кесушілер пісіп тұрған жемістерді аяп жатқан жоқ. Саяжай жұрты онсызда тау бөктерінде әбден оталып, таусылуға шақтырған бақты қорғауға бекініп шыққан. Вырубается сад. Мы за эти яблоки стоим горой. У нас у всех есть сады. Өте аянышты, тіптен қараңызшы, бойым түршігіп кетті. Баққа обал, біздің бәріміздің өз алма ағашымыз бар. Тек Алматы мен облыс аумағында бақтар қалмайтын болды. Алма бақты отауға жердің жаңа қожайыны бұйрық беріпті. Орнына жол салмақ шекен. Қолында құжаты да бар. Бақтың осы бөлігі, яғни 45 сотығы оның жеке мүлігі ретінде рәсімделген. Жер иесі жыл аяғына дейін ағаштарды тамырымен қопарып, тау-тасты тегістеп, жол төсеуді жоспарлап отыр. Егер менің жеке меншігім болса, онда конституция маған мүлігімді өзімнің қалауымша заңды түрде қолдануыма шек қоймайды. Дәл қазір дәмхана, мейрамхана, монша әйтпесе көңіл көтеретін нысан салғалы жатқаным жоқ қой. Жол салам. Мен қалай мұнда келем? Түркішақ сатып алатын менің ақшам тасып жатқан жоқ. Ені 7 метр, ұзындығы 200 метр жол болады. Бірақ бабақшаны қорғаушыларға жол емес 30 жылдан бері өсіп тұрған алма бақ керек. Олар жолды өз күшімізбен саламыз деп, бізден 75 мың теңгеден ақша жинамақша. Сонда оның өзім саламын дегені қайда? Бізге ол жолдың түкке керек жоқ. Жеке меншіктің мүлігіне билік жүргізуге ауыл әкімінің де қолы қысқа. Өйткені жаппай жекешелендіру науқаны кезінде алма бақтарда сатылған. Сәбімен қазу деген алған, біздің Алатау сапқозын полысы өзінде бөкіпті етіп, сонын арғатта өздері қазір жеке сектор сияқты сатып жатыр. Ол біздің бедімізге жатпайды, біздің сыртымыздан ақ олар жаңа через аудан арқылы өздерің сататты, сөйтіп заңдастырып жатқан жағдайлар бар ғой. Тұрғындардың айтуынша бау-бақшада алманың сан түрі өскен. Енді жасыл желектердің орнына зәулім үйлер бой көтеріп жатыр. Жазира Бегалы, Наталья Кутлина, Айнаш Өндіріс, Дмитрий Попов, Алмас Нұрдос, 7-ші арна, Алматы облысынан.